Плей-офф ойындары алдындағы тартысты кездесу өткен жұма және сенбі күндері жергілікті құлагер хоккей клубы өскемендік Алтай Торпедо командасымен күш сынасты. Қос матчтан тұратын ойында қарсыластар бағалы 3 ұпайды қоржынға салу үшін тартысқа түсті. Жан алысып жан беріскен хоккейшілердің бәсекесін әріптесін Байболат Құлтанов әңгімелесін. Алғашқы матчта өскемендіктердің мысы жергілікті жігіттерден басым болды. Олар бірінші 20 минуттықта есеп ашып, тізгінді өз қолдарында ұстады. Келесі периодта құлагерліктер сапындағы Максим Волков көзге түсіп, таразы басын теңестірді. Көп уақыт өтпей, Алтай Торпедоның жігіттері тағы да алға шықты. Дегенмен кезесудің 34-ші минутында Елгиз Нуриев шайба салды. Сонымен екі кезеңнен қорытындысы бойынша есеп 2-2. Ал соңғы 3-ші периодта қос команда ойыншылары жеңімпазды анықтай алмады. Матчтан кейін шешуші овертаймда қарсыласың асығы алшысынан түсіп, қоржындарына 2 ұпайды салды. Келесі күнгі ойында қонақтар тағы да бірінші болып есеп ашты. Олардың қарымта шабуылда жолдары болды. Алексей Шантыка көзге түсті. Бұл шайбадан соң жеңістің ауылы алыс екендігін ұғынған жерлестеріміз белсенділік танытты. Алдымен 8-ші минутта сұрмерген Максим Волков гол авторы атанды. Артынша командасын алға жетелеген Елгиз Нуриев өскеменді қақпашыдан оңай айласын асып кетті. Сонымен есеп 2-1. Әзірге құлагерліктер алда келеді. Бүгін жігіттер жақсы ойнауда, қателіктер аз. Қақпаға шайбаны жиі бағыттауда. Бүгін жеңіске жетеміз. Мен құлагердің жанкүйерімін. Олар кеше болмашы жерден ұтылды. Қарымта матчта есе қайтарады. Екінші 20 минуттықта жерлестеріміз Алтай Торпедо командасының ойыншыларын әбден тығырық қатыреді. Құлагерліктер жиі қарсылас қақпаға шайба бағыттап, басымдықты өз қолдарында ұстады. Ақыры тағы да сол Максим Волков шеберлігімен танылып, таблодағы есепті 3-1 жеткізді. Бұл шайбадан соң солтүстік қазақстандықтар сәл сылбыр қимылдағандай болды. Осыны пайдаланған өскемендіктер кезесудің 34-ші минутында есепті қысқартты. Ал 3-ші периодта гол ешбір қақпаға соғылмады. Сонымен есеп 3-2. Бұл жолы жеңіс тойын құлагерліктер тойлады. Алғашқы ойында туындаған мүмкіндіктердің көбін іске жарата алмадық. Бірнеше мүмкіндікті сәтті жүзеге асыра алмай сан соқтық. Бүгін кешегі қателікті қайталамауға тырыстық. Алда плей-офф матчтары бар. Сондықтан бізге қазір әрбір кездесуде ұпай алу қажет. Қос кездесуден соң құлагер хоккей клубы 91 ұпаймен турнирлік кестеде қайта 5-ші орынға сырғыды. Енді теріскейлік ұжым кезекті матчын наурыз айының 14-15 күндері Теміртау қаласында жергілікті құрамаға қарсы өткізеді. Байболат Құлтанов, Жұлдызбек Ермұханов, Михаил Казначеев, муниципалдық телеарна.